Облыс башысы серіктес қалалардағы кеншілерді құттықтап, өз лебізін білдірді. Үш күн бойы кеншілер күні кеңінен аталып өтті. Мерекелік іс-шаралар, халықтық серуен мен концерттер ұйымдастырылды. Кен өндіретін кеншілердің мамандығы жұмыс атаулының арасында ерекшеленіп тұратын кәсіптің бірі әрі бірегейі. Сала мамандарын кәсіби мерекемен облыс басшысы Ермағанбет Бөлекбаев құттықтап, тілегін білдірді. Қызығынан шыжығы басы мәрі сақтық пен жауапкершілікті қажет ететін қиын еңбек екенін ерекше атап өтті. Уважаемые саранцы, уважаемые шахтеры. Кеншілер күні біздің өлкеміздің сүйікті мерекесі. Қарағанды облысын дәстүрлі түрде кеншілер өңір деп атайды. Және біз оны мақтан тұтамыз. Қарағанды облысында саналы ғұмырын кен өндіру кәсібіне арнаған ежелден көмір өндірген ата-бабасының жолына түскен тәжірибелі кеншілер көп. Біз осы саланы ұрпақтан ұрпаққа жеткізетін еңбек адамдарымызды мақтан етеміз. Сіздердің күш пен рухтарыңыз бұл біздің аймақты ерекше етеді. Мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Кеншілердің құрметіне Абай мен Саранда, қазақстандық Шиза, Райым және 101 жұлдыздарының қатысуымен мерекелік концерт ұйымдастырылды. Орталық алаңға 5000-нан астам адам жиналды. Мерекелік шара түрлі түсті отшашумен аяқталды. Мерекеге орай, үш күн бойы облыс орталығында мерекелік және спорттық іс-шаралар, халықтық серуен мен концерттер ұйымдастырылды. Дариға Жаманова, Жайна Жақсыбаев, Ильмира Бердонғарова, Сарыарқа телеарнасы.